Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қалдарың қалай, балалар? Жақсы. Қалай ұйықтадыңдар? Ұйқыларың қанды ма? Иә. Бүгінгі жаттығуды қалай? Жақсы көңіл күймен істейміз ба? Иә. Чемпион боламыз ба? Иә. Ерлан мен Азамат әрбір жаттығудың алдында шәкірттерін осылай бір серпілтіп алады. Лепсі спорт интернатының өрендері міне осындай. Ерлан, енді бұл жерде спорттың бірнеше түрі бар. Шаңғыны көрдік, иә, боксшылар да осында. Сіздерге де, палуандарға да бір пайдасы көп сияқты осы лепсінің ауа райының, иә? Иә, бұл жерде пайдасы көп, өйткені бұл жер жаңағы жерден жоғары орналасқан биіктікте. Жаңағы 1200 ба, 1300 биіктікте орналасқан. Орта таулы аймақ. Иә, орта таулы аймақ. Бұл жердің ауасы таза. Жаңағы бала кең демалады. Содан осы жерден жаңа жаттығып төмен қарай жарыстарға түскенде балалар шаршамайды. Бір жақсына функционалдылары жақсы. Бұл жерде енді сол жаңағы жарыстарда көп жағдайда жақсы қарсыластарын біздің жігіттер осында жаңағы функционалдық жағынан ұтып атады. Шаршамайды, иә. Шаршамайды. Облыстық спортта дарынды балаларға арналған бұл мектеп-интернат Алакөл ауданы Лепсі ауылында орналасқан. Таудың етегінен орын тепкен елді мекенде спортшылардың шеберлігін шыңдау өте пайдалы дейді мамандар. Мұндағы еркін күрес палуандары негізгі жаттығу алдында біраз жүгіріп, ой ширатып алады екен. Күнделікті ауыр дайындықтарына таудың саф ауасынан кеуде кере жүтіп барып кіріседі. Мысалы, бүгін күн жақсы болып тұр, күн ашық, ауа райы жылы. Сондай кезде балаларды осылай жүгіртіп аламыз, айналдырып. Таза ауаны жұтады. Енді суық күндері жүгіртпейміз. Балалар өткен ауырып болады, суық күндері болмайды. Бүгін таңғысын аяз болады. Енді бүгін соған қарай мені шығырып жүгіртіп атымыз балаларды. Қазір мен жақсылап жүгіртіп келді. Жақсы терлеп алады. Сон залға барып, керіліп, созылып, ары қарай жұмыс жасаймыз. Жаттығудың алдында өсіп жүгіресіз. Иә, мен таза ауаны жұтып, балалар көңіл күймен. Жақсы, жақсы, давай, балалар жүгіреміз. Болды енді, ақырын тоқтап, суып қалмай, киімдеріңді ауыстырып, залға келесіңдер. Қосындар, арт жағы, қосамыз. Жақсы, давай, балалар. Ақырын тоқтап, ентіктерін басындар да залға қарай келеміз киімдеріңді ауыстырып. Ондай болса, жүріңіздер, ары қарай залдағы жаттығуды көрейік. Мұндағы қос бапкер палуандарды екі топқа бөліп жаттығу жасатады. Бұл жол Азамат кіші топтың өрендерімен жұмыс істеп жатыр екен. Бізде кіші группада круговой качок деп айтады, қазір качок жасаймыз, круговой. Каждый снарядқа 30 секундтан айналып, 10 снаряд бар. Соны кіші группаның балалары айналып жасап жатады. Ал үстегілерге олар коверда, олар үлкен балалар, олар Қазақстанда айналып жатқан балалар, олар коверда істейді. Біз качок жасаймыз, круговой. Давай, жігіттер, бастаймыз. Давай. Бұрыдан травелді снарядтарға білесіңдер ғой өздерің, давай. Иә. Бұл жетпегендерің екінші құрыққа давай. Жаттығудың бұл түрі айналма дайындық деп аталады. Ол балаларды физикалық тұрғыда шыңдауға бағытталған. Физикалық тұрғыда да, функционалдық тұрғыда да өте жақсы көмектесетін жаттығулардың бірі. Бұны біз үлкендерге де, кішілерге де жетісіне біраз жарыс жоқ кезде екі резден береміз. Қандай түрлері бар? Бұл жерде мысалы брусия бар, мысалы турник бар, отбрасывание жасап деген секрет жаңағана, жуыттан үстінен секрет. Сонымен блиндар бар, айналдырады. Жаттығудың барлық түрлері бар бұл жерде. Бұл жерде пайдалы. Иә, пайдалы. Атай тұрғандай ақ, мұнда өрендер қысқа уақыттың ішінде дене жаттығуының бірнеше түрін жасап шығуы керек. Азамат Тойбек шәкірттерін мейлінше мықты болуға баулиды. Ол үшін дайындықтың арнайы қиын түрлерін өткізіп жүр. Мәселен, жаттығудың мына әдісі ерекше екен. Жас балуандар екі жаққа тартылған кермеден секіреді. Бұл да спортшылардың төзімін арттыруға септеседі дейді жаттықтырушылары.
осындай дайындықтарда ысылған палуандар кейін белдесу кезінде шыдамды келеді екен. Бізде енді нелердің жаттығуларының бірі жүгіруден секіреміз, отбрасывание жасап, жүгіруден ары бері секіреміз. Енді бұл жерде енді көбінесе балаларға төзімділікті арттырады. Жарыс кезінде, схватка кезінде балалар осыған істеген, жақсы істеген балалар төзімді болады да. Рауан тіп көрсетші. Кел. Міне, көрсет. Міне, осылайынан міне 30 секунд бойы тоқтамай ары бері секіреді да, келесі жаттығуға ауыса береді. 30 секунд бойы секіреді. Иә, 30 секунд бойы секіреді да, келесі жаттығуға ауысады. Сөйтіп, 10 жаттығуды айналып шығамыз. Айналмалы. Аха. Күрегі қачқыдан төзімділік пайда болады. Деді, еңбектен тағы да жарыстарды ұта береміз. Осы барлығы еңбектің арқасында келеді. Азамат айымызға рахмет. Өз істегенде жаңа 10 істедік, бәрінде шаршады, сол төзімділіктің арқасында. Енді сол тағы да басқа да упражнениелер бар, соларды істейміз барлығын. Солармен төзімділік пайда болады. Қиын ба? Иә, қиынырақ кішкене, бірақ шыдау керек. Рауан мен оның достары дайындықтарын пысықтай берді. Ал біз өрендердің мықтылығына біраз тамсанып тұрдық. Айтпақшы, Ерлан мен оның балалары не істеп жатыр екен? Бәлкім оларда да жаттығудың ерекше түрі бар шығар. Міне, біздің зал осы. Лепсінің чемпиондары осы залдан шығып жатыр. Енді бүгінгі тапсырмамыз кілемде болады. Осы залда әдіс-тәсілдерді қайталаймыз. Ерланның мұндағы балаларды баптағанына биыл 4-ші жыл болыпты. Сол аралықтан бері біраз шәкірттің шеберлігін шыңдады. Жас бапкер өз жұмысына үлкен жауапкершілікпен қарайды. Жас балуандардың әрқайсысына көңіл бөлуге тырысады. Өз де кезінде осы балалардай күрестегі алғашқы қадамдарын жасады. Жеңіске жетті. Жеңістің де ащы дәмін татты. Енді мен өзім Ақсу ауданы, Қаракемер дейді, Алтынарық дейді, сол ауылдың тумасымын. Енді 3-ші класстан бері күреспен айналысқам. Ауылдағы алғашқы бапкерім Қабаев Ерғали деген ағайым болған. Енді 12-13 жылда айналыстым күреспен. Енді өзім жастар арасында Қазақстанның күміс жүлдегерімін. Еркін күрестен Қазақстан Республикасының спорт шеберімін. 22 жасыма дейін айналыстым. 22 жасымда жоғарғы оқуым бітіріп, осылай жаттықтырушы болып жұмыс істей бастадым. Белесуді тоқтатып, бапкерлікке бет бұрған жігіт туған ауылында біраз еңбек етіпті. Содан кейін дәм тартып, осы жерге жұмысқа орналасқан. Жалпы Ерлан жаттықтырушылыққа ерте араласқан маман. Бұл жақта енді бұл жерге келу себебім мен спорт мектебінде ары қарай ауылдан спорт мектебіне түстім Талдықорғанда. Сол жерде Шоңырақ Қанат деген ағайымның қол астына бардым. Сол кісінің қолынан бітіріп, ары қарай жаңағы студент кезімде де сол кісімен бірге жүрдім күресіп. Сонан кейін 2013 жылы жаңағы жоғарғы оқуын бітіріп, ауылға мектепке жұмысқа кіріп, бапкер болып, содан 3 жыл ауылда істедім. Содан бері қарай 15 жылы ашылды лепсі. Сол кезде жаңағы Қанат ағай мөшерге 1 жылы кеп, еркін күресті ашып, сол балалар алып, соның 16 жылы мені жанына көмекші қылып алды. Содан бері осы жерден. Азамат Тойбектің мұнда жұмыс істеп жатқанына көп бола қоймапты. Алайда лепсіге осындағы интернат өміріне тез бейімделіп кетсе керек. Айтуынша, бұл осындағы мекеме басшылығы мен әріптестер қолдауының арқасы екен. Осы лепсіге енді 2018 жылы күзде келдім. 2 жылдай уақыт болып қалды. Осында Ерлан екеміз бірлесіп балаларды дайындап жатырмыз. Енді лепсіге келгелі мені лепсі жақсы қарсы алды. Ерлан да бастықтарымызға, Сержан ағамызға бәрі қолдап, қазір енді бірлесіп жұмыс жасап жатырмыз. Біз биыл көрдіңіздер ғой, 7-ші кластың балаларын алдық, набор жасап 14 бала алдық биыл. Енді жұмысымыз ақырын алға басып жатыр, сол енді алда осы чемпионат Қазақстан ғой павлодарда, Ерлан айтып қойған, соған дайындық қазір бізде. Біздің тақырып, әдісіміздің қолтықтың астынан қолды тығып, сбростар дейді, қолдарды лақтырамыз. Сол жерден аяққа көшеміз, адамның өзінің денесін, корпусын лақтырамыз сол жерде. Соны сіздерге бір-екі тәсілін көрсетіп жіберейін. Қазір міне бірінші қарсыласпен тұтасқанда, ең бірінші адамның
мына қолтықтары жабық жүру керек. Міне, адамға жақындаймыз ғой. Ұстасқанда мына қолтықтарымыз жабық жүру керек. Көп балалар қолтықтарын жаппайды жарыстарда. Мыналар бар. Ашып барғанда астынан өтпейді. Не болып кетпейді? Астынан қолтықтарын астынан өткізіп алады. Сондай қателіктер жіберіп атады балалар. Сол үшін мен адамға жабық қандай денесіне жабысып барамыз да. Мен осы жерде мен адамның қолтығы ашылып тұрады. Мен балаларға мен өзім айта берейін. Марат. Иә. Мына адамның мына жерде көрдіңіз бе? Ашық тұр. Вот осы жерде мен қолды тығамыз. Мен өзім қолым тықтым. Тыққаннан кейін осы жерден сброс дейді, мына қолды қағамыз. Қолтықты қағып, жанына қарай жылжып мен. Жанына қарай шығамыз да, қол екінші қол желкесіне кішкене басамыз, груз дейді. Жа күш түсіреміз. Вот осы жерден қағамыз да мен. Қол қатына шығамыз. Иә, бұл жерде жаңа көп балалар мына лақтырғанда жанды қағып қойып атады да. Ұстаңызшы аяғымды. Көтеріп жүр. Шын арада күрес болады. Кейде ұпай ала алмай жатады. Сондықтан міне жақын барып кәдімгідей терең тығамыз. Қолтан қарсыласы шығып қалса. Вот осы жерде. Ерлан, бұл маңызды әдіс па? Ау. Бұл маңызды әдіс па? Иә, бұл маңызды. Жігіттер мектеп-интернатында бапкер болудың үлкен жауапкершілік екенін жасырған жоқ. Ерлан мен Азамат әрбір шәкіртінің көңілін табуға тырысады, ақыл кеңестерін айтады. Мұндағы өлеңдер облыстың әр өңірінен жиналған. Сондықтан интернат жаттықтырушыларына туған үйінен алыстағы балалармен жақын әңгімелесуіне, олардың жан дүниесінен хабардар болып жүрулеріне тура келеді. Иә, сол жан-жақтан жиналған балалар. Біз енді бұл жерде спорт мектебінде бұл балалардың әкесі де, шешесі де бізбіз бұл жерде. Көп жаңа балалардың әңгімелеріне әңгімелерін шешеміз. Бізге сенеді балалар. Ата-аналары. Иә, ата-аналары. Балалардың қасындамыз күні-түні. Тамағына қараймыз. Ауырып болса, жаңағы дәрісін алып береміз. Сол сияқты ғой. Өзіміздің баламызға қараймыз. Ешқандай баланы бөлмейміз. Оларды енді тәрбиелеу, енді қиындық тудырады, оның бәрі баланың мінезі әрқалай болады. Біреуіне басқаша сөйлеу керек болады. Енді бапкерлік жолды бастағаннан кейін енді соңынан жеткізу керек. Енді осы жақта жасалып жатқан жұмыстың негізгі мақсаты жас балуандардың өздеріне тоқталса. Лепсі спорт мектебіндегі балалар арасында ел біріншіліктерінің жүлдегерлері бар. Ерланның айтуынша, бұл межеге тоқмейілсуге болмайды. Алда арман мақсат аз емес. Топта жалпы осы күрес үйірмесінде неше бала? Бізде енді барлығы 3 топ бар, 30 бала болып барлығы. Жаңағы әр топтан 12, 10 баладан, 11 баладан келе топтар. Нәтижелері қалай? Жаман емес, көрде шыға ма? Иә, балалар нәтижелері жақсы. Енді мысалы мына қызыл жаңағы кеудешедегі бала Бұлқынбек Мақсат деген оқушы. Осы күзде 2019 жылы жаңағы Қазақстан біріншілігінде күміс жүлдегер атанды. Осыдан бір жеті бұрын Талдықорған қаласында Алматы облысының біріншілігі болған. Неде Павлодар қаласында Қазақстан чемпионаты болып, наурыз айының 16-сында. Сол Алматы облысының біріншілігінде 48 кг салмақта бірінші орын алды. Жолдама алды. Мына жаңағы сары кеудешедегі оқушым Өмірсерік Тимур. Былтырғы Қазақстан кадеттер арасында Қазақстан чемпионатының қола жүлдегері. Осы бұл жігітті алдында бір жеті бұрын Алматы облысының біріншілігінде күміс жүлдегер атанды. Бәрекелді. Қазақстанға жолдама алды. Ел біріншілігіне? Иә, ел біріншілігіне. Енді бұйыртса Қазақстанға дайындалып жатырмыз. Бәрекелді. Әлі бір айдай уақыт бар. Жақсылап дайындалып. Сіздердің балалардың арасында енді ел чемпионы әзірше жоқ қой? Алла қаласа осы. Мақсаттарыңыз онда белгілі болып тұр ғой? Иә, осы Алла қаласа алтынға жұмыс жасап жатырмыз. Сол енді Павлодар қаласынан алтынмен оралу керек. Соған барымызды салып, білгенімізді үйретіп жұмыс жасаудамыз. Өзім мен Алматы облысы Райымбек ауданы Шалкөде деген жерде туылғанмын. Мен күресті бастауым өзім ағам тренер болды. Тренер болып істейтін. Өзім мына алғаш тренерім Абдрахман Қуаныш. Неге апарды? Күреске апарды мен. Күреске 3-ші сыныптан бастадым. 3-ші сыныпта күреске бардым. Сөйтіп күрес жүріп 2016 жылы осы интернатқа түстім. Осы интернатта қазір 4 жыл болды оқып келе жатқаныма. Қазір 10-ші сынып оқушысымын. Осы жерде оқып келе жатырмын. Ол чемпион болдым 3 рет қатарынан. Призер Қазақстан болдым. Одан финалист Қазақстан болдым. Осы 2019-да халықаралық жүлделерде бірінші орын алып жүрдім.
Бағдаулет Ақсу ауданы Алтын Арға ауылының өрені. Күрестің қырсырын сол жақта үйреніп. Алғашқы бапкері осындағы ағайы Ерлан екен. Кейін жаттықтырушысы Лепсиге ауысқанда осы жерге бірге келген. Қазір Бағдаулет Алматы облысының чемпионы. Еңбекқор палуан болашақта әлем олимпиада шыңын бағындырсам дейді. Мақсат маңызды чемпион. Әлем, Азия. Жетеміз бірісті. Міне үй осы, осы күзде үйленіп келгеннен кейін осы үйді басшыларымыз берді, ол кісілерге рахмет. Міне жұмысшамыз мына жақта міне жақын, үйімен арасы жақын, жұмысқа барып келеміз, күнделікті жағдайымыз осылай. Жүріңіздер онда үйді көрейік. Бәрекелді. Ерлан жақында шаңырақ көтеріп баспаналы болды, жұмысымен үйінің арасы жақын екен. Бапкер үшін бұл өте ыңғайлы. Жары Мадинада Лепсіде еңбек жолын жалғастырып жатқан жайы бар. Екеуде ұстаздық салада деуге болады. Мадина осындағы мектепте мұғалім екен. Келіншегі Ерланның қызмет бабы мен үйде көп болмайтынына түсіністікпен қарайды. Шамасы келгенше қолдау жасайды. Жұмысы өте қиын. Мысалы, шәкіртпен жұмыс жасау. Мен өзім ұстазбын, сол себепті жолдасымды өте жақсы түсінемін. Ерте барады жұмысқа, кеш қайтады. Яғни еңбектің наны оңайлықпен келеді деп айтпаймын. Сол себепті шыдамды болу керек, өзісіне яғни өзісін жақсы сүйетін адам ол көптеген жетістіктерге жетеді. Алакөл ауданында осы Лепсі орта мектебіне биыл жазда жұмысқа орналастым күзде. Енді әлі талай әлі жаспыз. Жас келсе іске дейді ғой. Ісімізді ары қарай жалғастырамыз. Өміріміз әлі алда. Мына осы жерге келіп, мына үй беріп отыр, жағдайымыз жасап отыр. Енді біріншіден Бауыржан ағамызға үлкен рахмет. Одан кейін бастығымыз Сержан ағаға рахмет. Енді болашақта бізде мына үлкен заманауи Фокс алынайын деп отыр. Сол Фокс алынса жақсы болар еді бізге. Залымыз кеңер еді. Балаларымыз көбейер еді. Біз кішкене залымыз тарлау. Сол залымыз кең болса, жұмыс дегенге де ыңғайлы, емін еркін. Сол енді бұйыртса сол уақытты күтеміз. Лепсідегі дене шынықтыру сауықтыру кешенін жалғыз Ерланның ғана күтіп жүрмегені түсінікті әрине. Алдағы уақытта бой көтеретін заманауи спорт кешенінен мұндағы барлық бөлімдерге де орын табылады. Қалай дегенде де қоспапкер нағыз чемпион, чемпион ғана емес, жақсы азамат тәрбиелеуге күш саламыз деп отыр. Спорт мектебі болғаннан кейін алдын алып келген баланы жақсылап қарап, баптап, болашақта бір мықты азамат шығару керек. Енді ары қарай күресіп жатқан балалар болса, қазақтың көк туын желбіретеді. Бір қазақтың батырын шығарғымыз келеді. Мақсатымыз енді соның жолында еңбек етеміз. Осы еркін көсті әлем чемпионы, олимпиада чемпионы жоқ қой. Сол қазақтан бір әлем олимпиада чемпионы шықса деген бәріміздің бір арманымыз. Спорт интернатының қос бапкері жас болса да, алдарына биік мақсат қойыпты. Олар осы жақтан ел чемпионын шығаруды көздейді. Ал қазір наурыз айында өтетін республика біріншілігіне дайындықтарын пысықтап жатыр. Сол сайыстан ол жалғайтпа қойды.